Нұрлан Оразалин Қазақстан жазушылар одағының төрағасы қызметін депутаттық міндетімен бірге атқара береді. Бұл туралы Халық қалаулысының өзі хабарлады. Естеріңізге сала кетейін, осы аптада президент жарлығымен парламенттің жоғарғы палатасына қоғамның әр саласында еңбек еткен 8 азамат сенатор болып тағайындалған. Бүгін орталық сайлау комиссиясы жаңадан тағайындалған депутаттарды ресми түрде тіркеп, оларға депутаттық төс белгілері мен құжаттарын тапсырды. Сол ана қызметті сақтай отырып, сонымен бірге осы мандатты да президент, ел президенті сеніп тапсырып отыр. Демек, әдебиетке жазушылар одағына деген қоғамда биліктің ең жоғарғы сатысында оң қалыптасқан көзқарастың бары және оның болашағы бар екенін байқатады ғой деп есептеймін өз басым. Сонымен қатар орталық сайлау комиссиясы бүгін үш ауылда әкімдер сайлауының қайталап өткенін жариялады. Нәтижесінде Павлодар облысында Голубовка мен Қозы кеткен ауылдарының және Маңғыстау облысында Тұщықұдық ауылының әкімдері сайланды. Еске сала кетейін, тамыз айының басында өткен сайлауда аталған ауылдардың әкімінен үміткерлердің барлығы тең дауыс жинағандықтан бұл ауылдарда қайта сайлау өткізіліп отыр. Жалпы әкімдер сайлауын өткізуіне арналған шығыстар шамамен 370 миллион теңге құрады. Ол жаңа 2457 әкімді сайлауға жұмсалған қаражат.